Шымкентте рухани жауһарлар республикалық дәстүрлі ән және терме байқауының жеңімпаздары анықталды. Жүлдегерлер де шараға арнайы қатысқан қала әкімінің орынбасары марапаттады. Дүбірлі додада Молда Мұсаның түзу керек термесін орындаған Руслан Ахынбеков гран-при иегері атанып, 1 миллион теңгені қанжығасына байлады. Бұл термеге біз біраздан бері дайындалып келеміз. Өзіміздің өңірдің ән термелерін, дәстүрлі әнін термелерін кеңінен насихаттау барысында өзіміз осы салада қызмет жасап, еңбек етіп жатқаннан кейін барынша дайындықты жақсы деңгейде, жоғары деңгейде өткіздік. Енді Құдайға шүкір, жақсы көңіл күйдеміз, қуанышты көңіл күйдеміз. Осына байқауға қатысқан барша өзімнің әріптестеріме, барша ұйымдастырушылар алқасына, қазылар алқасына алғысымызды білдіреміз. Осындай игі іс-шаралар жалғасын таба берсін. Мынау қазақтың дәстүрлі музыкалық ұлттық өнері өшпесін, өркендесін, мәңгілік болсын. Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген дәстүрлі өнер дүлдүлдерінің ішінде 12 қатысушы жеңімпаз атанып, қомақты қаржылай сыйлықтарға қол жеткізді. Қазақ фольклорын дәріптеуді мақсат еткен жарысқа өңірлерден 32 өнерпаз қатысып, 200-ге тарта туындыны